Кешке 9 жарты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, хәзер болашақ темалар турында. Коронавирусның қорқыныш яңа түрі. Омикрон есімлі коронавирус у табылған Кенияк Африкада. Омикрон нәрсесі білен үзіншәлікле, хаманың нинди белгілері бар. Бұлар хақында Илдар Сафиоллин. Бір суыта, бір жылыта. Ну, хотя бы 10 градус салқын босырынды. Кыш-кыш бұғырат ешлікінде. Күнлерінің кесек жылытып жіберу нәрсеге бәйлі. Хам бұйыл қыш, хауа тұрышы нинди болашақ. Бұл хақтан үлдесші көр. Әтиенілер білен мәктеп директорлары арасында олыш біріш ұшырақлары болмасын үшін. Біз енді яңа өзгәрішлер кіртмекші болабыз. Ол енді ең біріншіні біздің электрон шират деген яңа проект. Бір ел ішінде мәғариф үлкесінде нинди ришвәтчілік ұшырақлары ашықланған. Фәйрузе Мәжитова білішті. Қазір бүтін дүниеда иқтибар коронавирусының яңа штамы омикронға юнелген. Бұл хақта бүгін ең зор жиде елінің сәлеметлік сақлау министрліклары ашығыш рәуіште жиылы фикер алышты. Күнияк Африкада ашықланған вирус қазір дүния бойлап тарала башылған. Оны Бельгияда, Израильда, Германияда, Бейкбританияда, хәм Италияда ашықлағанлар. Шының білен бәйлі рәуіште қойбір елілер авиаэлінттені де өзі. Шыл есептен Россияда. Узған күннен башлап біздің елге Африка елілерінен хәм Гонконгтан шетел кішілеріне кіру тыйыла. Келесі сюжет омикрон турында. Бүтін дүния сәлеметлік сақлау ұйышмасында яңа вирусны грек алфавитындағы 15-ші хәріф О, яғни омикрон білен бәйләп аңнатылар, хәм аны ең құрқыныш түрлерден санылар. Мұңа қадар альфа, бетта, гамма хәм дельтада шулық түрлерге кірейді. Сөз оңайынан, дельта бүгінгі күнде жер шарында ең құрқыныш вирус түрлерінен саныла. Яңа штам тиз тарала һәм моңа кадәр ковид белән авыручыларга да йөрергә мөмкин икән. Омикронны Ботсванда һәм Көньяк Африка Республикасында ачыклаганнар. Яңа штамның әлегә кадәр булганнары белән чагыштырганда 50-гә якын үзенчәлеге бар. Мисал өчен, спайк аксымнарда 34 үзгәреш булган. Это поверхностный белок коронавируса. Бу коронавирусның өске аксым катламы, нәкъ менә ул аның тажын формалаштыра. Һәм ул таж үз чиратында кеше күзәнәкләренә ныклап ябышу өчен кирәк. Шул аксымнар нәтиҗәсендә вирус кеше күзәнәкләренә тирәнрәк үтеп керә. Бүгінгі күнді омикрон турында фәнни яқтан түгелгені ашық мәғлүмәтлер юқ дейерлік. Шуңа көрі ғалимнерге оны оңлау, хәм нішкәліклерін ашықлау үшін кем дегенде 2 атнаға яқын шілерге керек болашақ. Білгішілер әйтуінші омикрон мұңа қадар болған мутация түрлері альфа, бетта, гамма хәм дельтаны бірләштіре хәм яңа өзіншәліклер істей. Қайбір мәғлүмәтлер бойынша бұл вирус иммун системасы нық болмаған кіші организмына өтіп кіріп, ұзақ уақыт шунда сақланып, барлыққа келген деген фораз бар. Кишлярнан иммунодефицит блян орган кишляр, масалян ВИЧ блян орган кишляр, нашу кишлярга на коронавирус лекса у китергам кинутерли мутации варга, хам шунды барфарас шуа килипчик тем на бу омикрон коронавирусы. Коронавирусның яңа түрін Африкадағына түгел Бельгия, Бейкбритания, Италия, Германия, Чехияда тапқанлар. Шулай Гонконгта да бірінші ұшырақ тіркелген. Бүгін ең зор жиде елінің сәлеметлік сақлау министрлары ковидның яңа штамына қаршы күреш бойынша фикір алышырға жиылды. Евробірлікке кірген дәулеттер Көньяк Африка һәм шул тирәдәге илләр белән авиаэлемтәне тулысынча туқтатты. Японияға иртәгәдән шетел кешеләрен ғүмән кертмәячәкләр. Россиядә Гонконг, Көньяк Африка һәм яңа штам табылған башқа илләрдән керүчеләрне шикләй. Моннан тыш Кытай, Израиль һәм Бөйөк Британиядан кайтучылар ковидқа тест узарға тиеш була. Фактически эти направления не являются такими глобальными. Бұл туристлар арасында популяр болған иллер түгіл, шоңа көрі Россия һәм Татарстандағы туристлық ішшенлігіне тискәрі иғынты ясамай. Лекин бүтін дүнияда болған хәзіргі бір шоқ қойдадыр барға ниетлеген кішілерге иғынты ясамай шақ қалмаз. Россияда коронавирусның яңа штамы әлегә рәсми рәвештә теркәлмәгән, тик ишетеп кенә белгәннәр дә борчылуын яшермәй. Әлбәттә куркыныч. Яшисе килә бит әле, яш бара. Нәрсә дип әйтим инде? Әлбәттә, вакцинировать итәргә кирәк инде яш барган сайын. Үз-үзебезне сакларга кирәк. Без тем более кеше арасында йөрибез, урамнарга чыгабыз. Наверное, природа дает о себе знать. Мөгаен табигать берген сынаудыр бу. Кешеләр дөрес яшәү рәвеше алып бармыйлар дигән сүз. Омикронны җентекләп өйрәнәсе бар. Моның өчен ким дигәндә 2 атнага якын вакыт кирәк булачак икән. Илдар Сафиуллин, Мурат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Татарстанда соңғы тәулік ішінде 248 кіші ковид юқтырған 94 ауыру хастаханаға салынды, деп хабар етті оператив штаб. Коронавирус білен ауырушыларының көбесі Қозан білен Яршалыда, ауырушылар есімлігінде республиканың көпшілік районлары бар. Ковидтан 8 кішінің 6 қатын қызғам 2 иротның ғымыр өзілген. Россияда ісі бір тәулікте 33860 кіші ковид юқтырған 1209-ы өлген. Соңғы тәулік ішінде 8204 татарстанлы коронавирусқа қаршы вакцинада қодатқан. Татарстанда хава торышы өзгеруін дауам ете. Ертегі орыны білен боран, күшлі жил хам бұзлауықта болашақ, хам мәшулық уақытта температура 0-дан юғары тұрашық, де синоптиклар білгіштер айткен ше, қазіргі хава торышы қышы башы үшін бірде хас нәрсе төгіл, күнлерінің әлі суытып, әлі жылытып тұруы нәрсеге бәйлі сон. Шол себепті Татарстанда нендей көңілсіз халдер де тіркелген. Күйсіз хава торышы тұрында толырақ Елгиз Шакуров жеткірер. С этой точки можно оценить видимость. Гадатте Бурыннан Югарослан района Идел бойлары көрініп тұрған. Бүгін ісе олар бүтінлі юк көбік. Ертен бүтін республика бойлап туман еді. Татарстандағы хава тұрышы қыш башына хас түгіл. Норма для сегодняшнего дня. Норма бойынша бүгінгі күнде минус 6 градус болырға тиеш. Біз термометрда 8 градусқа жоғары көрсеткіш көреміз. Татарстанға жылы хава тұрышын Атлантик циклон алып келе. Солқынны яратмаушылар мұға сүйінсе де, күннің жылы тұруы көңілсіз хәлерге де кетіре. Бояларда Шулман елғасында балық тұтарға келген ират батып өлген. Құтқарушылар оның гәудесін 3 метр тереңдікте таба. Бүгінгі күнде суықтарда бұз үстіне шығуға ярамай. Чөнки оның қалыңдығы биік әс. Хәм шулай, егер де мына қалыңдығы 7 сантиметрдан да артмаған бұз үстіне кіші шықса екен, әлігі кішіге штраф, яғни 1500-нан 2000-ге қадар. Әмінсі Қазанның 7-ші қастаханасы янындағы парк. Мұндағы күлде де бұз қатағына башлаған, әмі оның үстінде шона хәм ояқ ізләрі көріне. Демек, мұнда да кімдір өз тұрмышын қорқыныш астына қойған. Юлларда ісе бұзлауық, шул себепле бұяларда бірнеше юл транспорт халекеті келіп шықты. Түбенкәм районында жеңіл машинаны үртуші идерені юғалтып, бензин ташы тұрған машинаға келіп бәрілі. Үш кіші тән жарақатлары ала. Орша районында хатын-қыз шулайық бұзлауық арқасында идерені юғалтып, машинасы білен юл читіне шығып іші. Хәзір ол хостаханеде. Самая высокая температура в этот день отмечалась в 2012 году. Иртегі Татарстанда яңа температура рекорды тіркелерге мүмкін. Бу атнада күндіз плюс 5 градусқа қадар жылы хава тұрышы күтілі. Атна дауамында хава тұрышы өзгерушен. В связи с выходом этого циклона... Татарстанға таба тағын бір циклон келе. Оның нәтижесінде буран, күшлі жел, юлларда бұзлауық, қабат тұман күтілі. Мұның білен бірге атмосфера басымының бик қаты түшуін күтебіз. Әбу хава тұрышы өзгерішлеріне сезгір кішілерге ауыр болашақ деген сөз. Бүгінгіне атмосфера басымы түрікіміш бағанасынан 20 миллиметрға түшкен. Өзгеріш бізге бік ұлыларға бік ауыр енді, дұрысың айтқанда. Давление менің бік қаты. Салқын болсыр енді. Қыш-қыш болғат еш бетінде. Әлік мұна біз еш уақытта бетінде, кішкіне уақытта өстік мороз білен. Лучше теплый, если честно, да, морозы я не люблю. Люблю снег, я люблю на зима, как на юге, поэтому я люблю очень теплую зиму. Бұйыл қорда ертерек яуған, әлігі оның қатлама 10 сантиметрні тәшкел ете. Қазанда яуым түшімнің көп болуына әзірлер. Ішілікті дөтшен бүкен ешмесінде шәхәр юлларыңғына түгіл, ішігі оларында қордан шестартырға керек деген бұрыш қойылды. Ғыммен алғанда синоптиклар фаразлары бойынша қышқы хава тұрышы өзгерушен болашақ. Жылы күндер солқынлары білен алмашынып тұрашақ диялар. Мұннан тұш әлбетті қыш-қыш болып қала. Минус 20 градусқа қадар зәмхарир солқынлар болашағында ешірмелер. Илгиш Шакуров, Олег Мыльников, Йомағасыр каналы. Келесі елға Татарстан балаларын бірінші сыныфқа электрон шырат бойынша алашақлары бұ, ұқышыларына мәктепке қабыл ету ғәділ болсын үшін үшілен әлігі. Яңалықына бүгін журналистарға Татарстанның мәғариф әм әфен министрі орынбасары Рәмиз Мүжипов жеткерді. Шырашуда сөз мәғариф үлкесінде ришвәтшілікні болдырмау тұрында барды. Өз туғанларын жоғары вазифаларға белгілеген үшін неше мәктеп директоры ішінен алынған. Күле техникумдарда есепте тұрып та оқырға ермеген студенттер білен бәйлі хәл нешік тәмамланған. Фәйрүзе Мәжитова шул хақта. Улларын, яки қызларын өзләрі тілеген мәктепке орнаштыру үшін әтенелер нәрсегіне ұйлап тапмай. Иң таралған ұсул – мәктепке яқын йұртларға бауларын прописқа кірту. Әйтек, 179-шы гимназия ұқушылары арасында да бір адрес бойынша ешеуші байтақ ұқушы ашықланған. Текшіру көрсеткен, олар бір-бірсін білмейлер, туғаннар түгіл, бар тек мәктепке кіру үшін ғана тіркелгендер. Қозанның 6 білім йұртында балалар көплеп ешеген шундай фатырлар тұрында белгілі бола. Оларын әтенелер интернеттағы иғлан аша іздеп тапқан. Білдірілер
сайтында анды тәгдимнәр әлі дә бар. Хуҗалары бер баланы теркәгән өчен 3000-нән алып 14000-гә кадәр акча сорый. Түләп теркәлгән әти-әниләр һәм фатир хуҗаларын нинди җаваплылыкка тартуны хәзер хукук органнары хәл итә, ди мәгариф министры урынбасары. Матбугат очрашуында әйтелгәнчә, әлегә аларга җәза каралмаган, чөнки мәгариф законы буенча мәктәпләр үз микрорайоннарындагы балаларны беренче чиратта укырга кабул итәргә тиеш. Закондагы бу мөмкинлекне үз максатларында кулланучылар арта, шуңа канунларга үзгәреш кертелүе бар диләр. Киләсе елдан мәктәпкә кабул итү гадел булсын өчен электрон чират кертеләчәк. 2012 елда ул балалар бакчалары өчен булдырылган иде. Электрон чират дигән яңа проект, ул инде безнең портал государственных муниципальных услуг аша үтәчәк. Аның аша безнең әти-әниләр инде әби балалар мәктәпкә үз балаларын керткән вакытта, очракта бөтен документларны мөрәҗәгать итәләр инде электрон яктан, электрон тәртиптә мәктәпкә барырга да кирәк тә түгел. Мәктәп директорлары бу чиратны тизләтеп акча биргән, ягъни үз кешеләрен ала алмасын өчен дә эшләнә диләр. Тагын бер мәсьәлә җитәкченең мәгариф учреждениесендәге югары вазифаларга үз туганнарын билгеләү очраклары ачыкланган. Быел шундый 43 факт тикшерелгән. Директорларның якын туганнары булган өчен генә урынбасар яки хисапчы булып эшләгән 15 кеше эшеннән азат ителә. Татарстандагы 3 урта белем бирү учреждениесе җитәкчесе дә эшеннән җибәрелгән. Сәбәбе уку йортында исәптә булып санда булмаучы студентлар. Узган ел Апас һәм Чүпрәле районнары көллиятләрендә янәсе укырга алынып, чындыкта булмаган балалар барлыгы ачыклана. Аларны укыту өчен бюджеттан акча бүленә, ә тиешле белгечләр әзерләнми булып чыкты. Чүпрәле районы көллияте директорына җинаять эше кузгатылды. Андый очраклар булмас өчен без менә һәр оешманы контрольгә алдык, инде безнең департамент исеменнән, һәм инде без менә бу контрольный цифр приема дип атыйбыз, ул һәр оешманы, һәр көлиятнең күпме укучыларның соны, күпме алар алырга тиеш, күпме укытырга тиеш, шуларны дә әзрәк регулировать итәбез. Хәзер бюджет урыннары җитмәгән көллиятләрдә урыннарны арттырганнар, ә артык булганнарында кимедилгән. Ришвәтчелеккә каршы профилактик чаралар һәрдаим уздырылырга тиеш, ди белгечләр. Дәүләт оешмаларына караган документларның 3000-ын тикшергәннән соң закон бозуның 30 очрагы билгеле була. Коррупциягә каршы сәясәт дигәндә, ул бөтен документлар именно коррупциоген факторлар алда булырга тиеш түгел, һәм бөтен документлар безнең чисто һәм дөрес әзерләнергә тиеш. Соңгы елларда ришвәтчелек очраклары буенча халык мөрәҗәгатьләре кимегән. Быел мәктәп бакчаларда акча җыялар дип зарланучылар да ике тапкырга азрак. Хәзер яңа ел бәйрәменә кыш бабайны чакыру мәсьәләсе көн кадагында. Әгәр әти-әниләр үз теләкләре белән түләп аны чакыра икән, рөхсәт ди белгечләр. Бары тик кыш бабайның санитар таләпләренә үтәүе шарт. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы. Ике балалы ананы фатирыннан куып чыгару законлымы? Казанда яшәүче ханым нигә урамда калганы? Бу турыда тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Татарстан әлеме көне. 30 ел элек Республика Югары Советы төрле тәкъдимләренә караганнан соң аның өчен яшел, ак һәм кызыл төсләрне раслый. Бүген истәлекле дата уңайыннан президент Рөстәм Миңнеханов үз Инстаграмында котлау урнаштырды. Видеоролик татар һәм рус телләрендә, анда Татарстан әлеменең тарихы һәм төсләренең мәгънәсе дә тасвирлана. Флагның авторы Татарстанның халык рәссамы Габдулла Тукай премиясе лауреаты Тавил Хаҗи Әхмәтов. Гимн, герб белән бер рәттән әлем республиканың дәүләт символы санала. Ул Россиянең Геральдика регистрына да кертелгән. Татарстан Республикасының дәүләт флагы 1991 елның 29 ноябрендә расланды. Аның авторы Хаҗи Әхмәтов Тавил Гыният улы беренче карашка гади гына булып тоелган өч төсне берләштереп, республикабызга һәр кеше горурлана алырлык әлем бүләк итә. Ә ул арада милек салымын түләү өчен 2 көн вакыт кына калды. 1 декабрьгә кадәр торак, җир һәм автомобиль өчен тиешле акчаны казнага юлларга кирәк. Менә Федераль салым хезмәте сайтындагы шәхси кабинет, физик затларның салымнары дигән мобиль кушымта, шулай ук банклар, банкоматлар, почта яисә терминаллар аша башкарырга мөмкин. Салымны үз вакытында түләмәгән очракта аңа пенис төле. Республикада 2 миллионнан артык салым түләүче яши. Физик затлар милегеннән кергән акча шәһәр һәм районнар, транспорт салымы республика бюджетына китә. 1 декабрьдән физик мөмкинлеге шикле кешеләр 10 көнлеге башлана. Ул инвалидларның проблемаларына киң җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итүне һәм аларга карата җәмгыятьнең шин әгъзалары дигән караш тәрбияләүне күздә тота. Ә республикада ярдәмгә мохтаҗ булган физик мөмкинлеге шикле кешеләр шактый. Әйтик, менә Әлмәт районы Түбән Мохтама бистәсендә яшәүче Альберт Вильданов проблемасы турында без 1 тапкыр гына сөйләмибез. Ул 15 яшеннән инвалид коляскасында йөрергә мәҗбүр. Тик аның йорт ишеге алдында юллар начар. Республикада махсус программада булып, нигә Вильдановка мөхит булдырылмаган соң? Менә Филиза Хәмидуллина ачыклады. Бу минем основной маршрут инде.
Альберт Вильданов бұйылдан һәр күнні ұза. Ол енді 20 ел түзіклендірілмеген. Мұннан инвалид арбасында қазір еру құрқыныш, дей Альберт. Асфальт болмағаш бордюрға мінерге жайсыз. Вот бүкіндәріні бір түнні обын түшкен ем. Ярар бір нәрседа сындырмадым. Альберт Вильданов 15 яшында юл халекетіне әлегіп имгеніп қолған. Фатир енешесінде ғына гаражы бар. Қуар түшкәш машинасын шында қуя. Әмі оннан қойту да онсат түгілдей. Әлегі құп қатлы ерт білән гараж арасы не бары 20 метр. Әмі мұнда юллар шул қадар нашар. Шықырлар бірінші сантиметр тиренлікті әйозын хам күзін пішірақ. Желу юллары да шын дұйық қалды. Орба білән ерушілерге ғына түгіл берді ешөші. Хәр кімге? Оңайсыз. Ну, секіріп түшем енді, менің қолларым үшілей, коляскам спортивный, но бары бір қатын қызларда коляскам білен, балалар білен ерелер заезд керек енді шында. Еш елелік Альберт Вильданов кешірген қиындықтар турында біз өз тапшыруларымызда сөйлеген едік. Түбен мақтама башқарма комитеті башлығы ол шақта физик мүмкінлігі шекілі ерге ердем итешек біз деп ұшандырды. Бұл ұрамға бір камаз вақташ алып келіп жейгеннер. Әмі ол күлдегі томшы кібік кіне болды, дей Альберт. Глава бір камаз крошка алып келді, да біз аны шол шықырға салдық енді ипташлар білен. Ну, ол әзірек бола. Мұнда дорожникалар келіп, бұл шекарны ішлерге енді. Біздің сюжет эфирға шыққаннан сын инвалидлар үшін машина қойу орыны турындағы белгіні де тиішін шайтып орнаштырғаннар. Элек ол ерт диварынағына бір кітілген бола. Асфальтта да мақсус шекілеріні белгілеу керек, дей Альберт. Шынсыз инвалид кіші машинасы орынан алушыларына штрафқа тартып болмай. Разметкі болмағаш кішілер білмелер қоя машиналарын қоярға, ярый қоймасқа. Машинаны қоясың да олар яқын машиналарын паркуетті. Коляска білен шығырға қиын. Қойға алайлар. Түнне машина қойырға орын болмаса қойты қоялар. Ә кімнер екендігін айта алмаймын. Не үшін физик мүмкіндігі шекілі кішіге оңайлы мұхит болдырылмаған? Бұл сұрау білен біз Түбен мақтама башқарма комитетіне мұражағат еттік. Юлларны капитал түзіклендірер үшін мұңарша бюджетті ақша юғы еді. Әмі қазір проблема хал ителешек. Келесі елға Альберт Вильданов яшаған юрт тиресі біздің ішік алды программасы бойынша түзіклендіріле дейділер. Наконец-то 22-м году она попадает. Бирде яшәүчеләрнең барлык теләкләре дә исәпкә алыначак. Физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен пандуслар да, юл билгеләре дә булачак. Жители как раз вот для отдельных групп лиц. Ишек алдындагы юлларны төзекләндергәч асфальтка да инвалид кеше машинасын кую урыны икәнлеген аңлатучы билге төшерәчәк без дидләр башкарма комитетта. Киләсе елда Түбән мактамада дәүләт программасы ярдәмендә барлыгы 20 ишек алдын яңартырга уйлыйлар. Әлмәт районыннан Филүза Хәмидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Сыр каналы. Әлігі сюжет герои кебік проблемаларыңыз болса, сіз де бізге мұражағат ете аласыз. Әйтесі сөзіге сіз жеткіресе яңалықтарыңызына WhatsApp қоязығыз номера 898-74-20-0101 хабарларына фото, хәм әлбетті видео езмәрі үшінде де жіберге мемкен. Камал театрының яңа бинасы нинди болашақ? Онда Тотар милли театры сәнгәте традицияләре сакланыр мы? Бу көннәрдә Казанда исемләре дөньяга танылган архитекторлар эшли. Әлеге 8 команда Камал театр бинасы концепциясенә игълан ителгән халыкара конкурста катнашучылар. Олар Казанда 2 көн булачак. Шушы вакыт эчендә иске бинаны, театрның тарихын, мирасын да өйрәнәчәкләр. Яңа бинада нинди технологияләр кулланып булачагын да караячак. Бүтән дөнья белгечләре Тотар театрын нинди итеп күрә? Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова. Перекрывает именно дорогу, то есть пешеходку. Театрға декорация келген күні урам яқтан жиеуілер ұза олмай, ек машиналары қумашаулай. Әбашқа ешіктен ғыммен кіртіп болмай. Архитекторларға Камал театрының қазіргі бинасын көрсеттілер, проблемаларға иқтибар етелер. Яңа бинада мұндай қиынлықлар келіп шықмасқа тиеш. Архитекторлардың сұраулары шыннан да көп, шынки оларға Тотар театрының традицияларын үйреніп, яңа бина проектін түзісе. Уоу-хаус Мәскәу бюросы әғзәләрі 8 ел әлек Станиславский электротеатрын проектлаған бұла. Театр очень интересный объект для работы. Бұл театр архитектор үшін бик кызыклы эш зонасы шактый котлаулы тамаша залын кызыклы итәргә кирәк. Бу безнең өчен иҗат. Безнең төркемдә 3 оешма вәкиле эшли. Командабыз бик яхшы. Команда очень хорошая. Камал театрының яңа бинасы концепциясенә игълан ителгән конкурста 8 команда финалга чыккан иде. Бу Россиянең һәм Австралия, Япония, Кытайның танылган архитекторлары. Камал театры бинасы буенча Лондонның атаклы Зоха Хадид оешмасының да үз күзаллавы бар. Алар Бакуда
Гейдер Алиев үзәген, Пекинда Холықара аэропорт терминалын, Ғарәп әмірліклерінде Шейх Зайда көпірін проектлаған тонылған білгішлер. Біздің командада Илина Сафарова да бар, ол Қозан бюросыннан, шылайық бізді шетел білгішлері де бар. Мен қолса біздің бірлішмә театр проекты осар үшін ең яқшы команда. Архитекторлар алдында зур бурыч тора, олар бой тарихлы, бүйік татар халқының театр сәнғатын бүтін барлығы белән шағылдырып, яңа технологиялар белән байытырға тиеш. Мында тип мақсатыбыз аларда біздің кебек бұл театрға ғашық болсынар еді. Аңласынар е бізіні, шынки аңларға тиешлер нинди дәрежеде татар театрының тұрмышы мәхим біздің халыққа. Яңа бина Хади Такташ урамында Кабан күлі бойында орнашашақ. Аңа заман тәләпләрі қойыла. Көп функциялы зал, оңайлы репетиция залары, грим бөлмәләре, техник мүмкінліклер болырға тиеш. Киш білен гене 3 сағатке гене театрға халы келерге тиеш түгіл, ә бір неше сағатке ертеден өкме, күндіз өкме, нендейдер біз... Инде білесіз, Наурус фестивалі, форумнары өткеребіз, лабораториялар. Хәм ол бір отнадағына қайнарға тиешті өл, ә ел дауымында қайнарға тиеш. Аудиториялар деп әйтем мә, пространстволар деп әйтем мә, нәшінді жайланмалар көбірек кере. Камал театрының яңа бинасы концепциясын финалға шыққан архитекторлар 20-ші ғынварда жүриға топшыра, 3-ші февральда жиңуші сойлап олына. Фәрүзе Мәжитова, Сирина Сахапова, Вадим Илларионов, Яңағы Сыр каналы. Біздің канал Яңа Ел мюзиклының түшіруіне дәвам ете, ежеді үш біздің холдингке кірген ТНВ Татарстан, ТНВ Планета һәм Майдан каналларында гүрлі. Яңа Ел кишіне қадар бір ой уақыт ол жин сызғана бүшлі тұрған шыр. Яңа Ғасыр каналында мюзикл түшірсәлері Майданда театраллашкан бейрам концерты бұл тамашаларына 31 декабр түнін де көріп болашақ. Сәхна арты мезгілдері Олия Хайрадинова материалында. Сәхна утларын ауыл көрінішләрі, бейрам көлмәкләрін тұлып шәлләр олыштырды. ТНВ каналының ижат түркімі Яңа Ел мюзиклын түшіріні Орша районында дәвам ете. Сценарий бойынша тіп рөлдегі қыз ол дәйеші хоттошушы болып ішлей, қиялы жыршы болу. Тик оңа ғашық болған егіт кіне мұның білен риза түгіл. Яңа Ел мюзиклы үшін Түбән Құрса ауылында бейрам темасына туры келіп тұрған трактор да табылған. Күндерден бір күнді Рәуфа шалтыратты да, мен інім ТНВ каналынан келеді түшірге деп. Трактор керек бұла деп айтты. Мен бектез резалаштым енді, мен аузыма да бек қызық болды ол. Рульде жүрші Илназ Бах мюзиклда ол почтальон қызға ғашық болған тракторшы егіт болып ойнай. Тракторда тегі сажалкы білен, капалкы білен, қар уақытта тракторында отырып жүрге насип болды кабинде. Ол уақытта енді мұндай қибатлы тракторлар түгіл, тегі Т-40, МТ-80, шундай тракторларда. Сонан көрі техниканы ярдам. Қоя нешек қабынып кеттесін, қоя нешек сүндіресін, қоя барасын білем. Орша районы Қырайуан ауылында үй ішіндегі көрінішлер түшірілі. Мюзиклда тонылған артистлар білен бір реттен Яңа ғасыр каналы қызметкерлері де қатнаша. Бірінші тапқыр мюзикл түшіріп қорырға болдық. Бұлдырырбыз деп ұшанам, шынки артистлар да тәжірибелі. Біздің телеканал қызметкерлері де өз ішінің ұсталары. Орша районы кішілеріне де зұр рәхмет, бек жылы қоршы олдылар. Мы благодарим Арский район за такую поддержку нашей идеи, за то, что мы здесь чувствуем себя как дома. Яңа елға бейрам тамашасын Майдан каналы да әзірлей. Онда илле артист қатнаша, ретро жырларыны да заман шаларында башқаралар. Татарстанның отқазанған артисті Шылпан Юсыпованың оқылы қоралы күлмегі бүгінгі ауырлықлардан соң келешек яқты күннәр символы. Бізге артистларға икілете рәхәт, шынки яңа ел бізге әлігірек келе. Біз енді бір ай, қашақта екі ай әлек бізге мен үшін мотор бейрам съемкалары башлана. Концерт программасын екі күн түшірелер. Ол театраллаштырылған тамаша білен үріліп бара. Оның геройлары шулық артистлар. Оларны қышқы орманда да, жылы үйде де, хәтті көрезәші бөлмесінде де көріп болашақ. Мында көрезәші шол артистларының, жыршыларының өткенін һәм келешегін әтіп берешек. Тамаша шешін тағында қызықтыра көңілдірек болар деп ойлаймын. Балашақтан қалған тігі нендейдір қиялылық біленді, анан соң тұрмыштан нендейді болса яңалықлар, өзгәрішлер болмасыны деген ойлар, хислер білен әлбәтті кіші олдағы елына үміт етіп, шанып, ері, қуанышлар кідіп. Яратқан жыршы қам артистларығыз шығышын қорап, яңа елны біздің білен қоршалығыз. Матур жырлар, мауықтырғыш, тамаша, мұғжизалы көрінішлер. Біздің холдинг әзірлеген программы сіздің бейрам кешін тоғында емлендірешек. Зиналына, бұлләгіте, күңілімнің.
Хайрдинов, Ленар Хужахметов, Янлага Сырканалы. Мәскәүдә «Смиротворец» 2021 деп аталған бүтін Россия конкурса жиңушыларын бүләкләделәр. Онда милләт-ара мөнәсәбәтләренә иң яхшы яқтыртқан журналистларны билгелейләр. Біздің каналының яңалықтар топшыруларында шығып келген «Әйдә Татарстан» рубрикасы телевидение номинациясендә икенче урынны яулады. Быйыл әлеге конкурста 1350 матбуға чарасы қатнашқан 8 номинацияға 14000 материал тәкъдим ителгән. Финалға 25 төбәктән 37-сі шыға. Олар арасында республикада яшәүче милләт вәкилләренең Инге иң болып дус тату яшауының ғажайып үрнеклерін көрсеткен проекты білен біздің телеканалда бар. Әйдә Татарстан рубрикасы «Одымнар» хам «Новости Татарстана» топшыруларында бір елілік шыға башлады, хам тамашашының иқтибарында яулады. Бүгін әмін әшінді қабарлар еді. Сәлемет болғыз. Санаторий «Татнефти» – это уникальное сочетание профессиональной медицинской помощи в сфере реабилитации с высоким уровнем комфорта и абсолютной безопасности. Также у нас проходит медицинская реабилитация пациентов с нарушением центральной нервной системы и опорно-двигательного аппарата. Санаторий «Татнефти» – здоровье ближе, чем вы думаете. Камал театра «Музыка хам театр» проектын тәкъдимите. Хам 1-нче декабрьда Рустам Яхин иҗатына багышланган спектакль-концертка чакыра. Концертта театр артистлары катнаша. Махсус кунак Зөлфия Фәт Фәхразиев, дирижер Даниар Соколов, режиссер Айдар Жаббаров. Уникай әштен өлкәннәр өчен. Белкада тоштамалы жимға күні бары тек 30 ноябрьге қадаргіне шешкім ұтын хәм сорық енінен ішленген барлық тұнларға 70%-ка қадар тоштама. Белка, Татарстан урамы 7-нче йорт. Дисковые бороны «Дукат» – это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». Уже сегодня большая поставка автомобилей «Черри» в Луидор. Только до 15 декабря успейте приобрести автомобили «Черри» на специальных условиях. Рассрочка под 0%, первоначальный взнос 0 рублей и кредит без переплат. Ждем вас в дилерском центре «Черри» Луидор по адресу город Казань, улица Ярослава Гашека, 7, корпус 1. Телефон 8 800 2002 402. Светлая долина трок-комплекса. Кибетлер, мектеп, балалар бақшалары. Мотор хэм, жинақ и шығалары. Нық материалдан сөлген иде фатырлар сатып алығыз. Белкада тоштамалы жимға күні бары тек 30 ноябрьге қадаргіне шешкім ұтын хэм сорық енінен ішленген барлық тұнларға 70%-ка қадар тоштама. Белка, Татарстан урамы 7-нче йорт. Сәлеметсіз, бұл атнада хава тұрышы білен сізді мен ерке таныштырам. Сізді ғанашының мағлуматымдан башлыбыз. Яңа ош бүлмәсі керек екен сұзмағыз. Данил Мастерға кешіп түріп тілеу шарты білен заказ беріңіз. Бортик ноябр озағына қадар, кетіріп беру фатырға қадар мүнгіру қам жүйі бұшлай. Ош бүлмәсінің үшді проектін мұражағат еткен күнні көрірге мүмкін. Данил Мастер телефон 266-766. Яндекс погоды мәғлүмәте бойынша күнек күн шығышта. Бүгілмә баулы ознақы әлмәтті олмашынышан бұлытлы күн, қор яуашақ, 2 градус олқын. Түнек күн шығышта түбән камы ершалы ола бұғада бұлытлы, қор күтілі 0 градус тересім. Түнек там Ақтаны Шәгіржі Менделеевскіда ұрыны білен қор яуашақ, 1 градус олқын. Күнек күн батышта Орша көкмара болташта олмашынышан бұлытлы, яуым түшімдер температура 1 градус. Күнек күн батышта Бұлғар бойы шүпірәлді қор яуашақ 0 градус тересім. Шестай нұрлатмама дүшірмішенде бұлытлы, шулай қор күтілі 1 градус салқын. Сіздің ішінен әбір мәғлімет, Урмау кеуфрағының сығымтасы білен осалған гиделикс тамшылары хәм сыйықшасы үтелден бүтін ғойләні дауалы. Гиделикс үтеліні жинілейті, бұғынлар керінгілігін бітірі, яңа туған сабыларға да берірге яры. Составында спирт білен шикер юқ. Кім бізді барлық лайкларыны жияшақ? Әбізіні ютәл шитләті бүті. Натураль хәтфә яфрақлар құшылған гиделикс препаратын сабыларға да қобыл етерге яры. Гиделикс дәуалы ютәл башқа янамый. Мәркәзіміз Қазанда бұлытлы күн, қор яуашақ, күндіз 3-5 градус салқын, жел түн яқтан орташа тездікті вақыты білен күшейім. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 741 мм тәшкелеті, хауаның шағыштырмашы адымлылығы 90%, жерінің магнит қырытыныш. Хауа тұрыштырын дәлігі әміне шулар еді, исән имен болығыз.